Ассаламу алейкум. Басты ақпарат арнаның тікелей эфирінде. Жаңалықтар студияда Нұрбек Жәлел. Алдымен аңдатпа. Жол азабын жүрген білер. Шығыс Қазақстандағы шұрық-тесік жолдарға кім жауапты? Қарағанды облысының Қаражал қаласында спорт кешені бола тұра тағы біреу салынып жатыр. Алайда тұрғындарды дәл қазір әлеуметтік сала алаңдатады. Амазония өртке оранды. Табиғат апаты ақш жұртында әбігерге салды. Өртпен дауылдың әсері экономикаға да соққы жасады. Дарын онлайн және күнделік нүкте кезет білім беру платформалары бірігет. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Дарын онлайн өкілі Ержан Оңалбаевтың сөзінше, бірлескен жұмыс қазан айында басталады. Білім беру платформаларының көптігі қазіргі таңда оқушылар мен ұстаздарға ыңғайсыздық тудырып отыр, дейді маман. Енді қолданушылар аталған екі қосымшаға да бір логин және құпия сөзбен кіре алады. Бұдан бөлек жиында интернетсіз оқу мүмкіндігі көтерілді. Бұл мәселе Шалғайдағы елді мекендер үшін әлі де өзекті болып отыр. Алайда оны жүзеге асыру келесі жылға жоспарланған. Орташа есеппен бір мектепте 4 немесе 5 платформа бар. Ол интеграция бізге не береді, қолданушыларға не береді? Интеграция бір логин парольмен күнделік кезет және дарын онлайн платформаларына бірден кіріп шығуға беруге мүмкіндік береді. Және болашақта дарын онлайн платформасында видео сабақтарды көріп болған соң тест орындайды. Соның жинаған ұпайлары, балдары күнделік кезет платформасында автоматты түрде шығып тұратын болады. Елімізде қашықтан оқумен қатар дәстүрлі форматта білім беруде ұйымдастырылып отырғаны белгілі. Мысалы, елорда мектептерінде 3000 кезекші сынып жұмыс істейді. Бұл мекемелерде оқу процесі қалай жүреді? Тілшіміз Мерей Мұратханқызы тарқатады. Елордадағы нөмірі 74-ші мектеп гимназия. Жаңа оқу жылында мұнда 10 бірінші сынып ашылды. Олардың 8-і кезекші сынып. Онда 180 оқушы дәстүрлі форматта білім алып жатыр. Бұрынғы заңда бала егер әрбір 4 есіктен кіретін болса, қазір санитарлық талаптарға байланысты ара қашықтықты сақтай отырып, әр бала бір-бірден 2 метр ара қашықтықты барьердан өтіп, залалсыздандыру, қолдарын залалсыздандырып, ара қашықтықты сақтайтын эмблемалары арқылы өз-өз топтарына барып орналастырылады. 34 жылдық тәжірибесі бар Нұрғайша Бекмағанбетова бастауыш сынып мұғалімі. Саналық ғұмырында алғаш рет кезекші сыныппен жұмыс істеп жатыр. Ұстаз жауапкершілік жүгі ауыр екенін айтады. Өйткені әр баланың денсаулығы маңызды. Бірінші топта 15 оқушы, екінші топта 12 оқушыдан отыр. Әр бір балаларға жеке-жеке парта қойылған. Балалар осы офлайн түрде оқып атқан сабағымызға 2 жұма өтті. Сол 2 жұма аралығында балалар санитарлық талаптарды меңгеріп, тәртіпке үйреніп қалды. Мектепке бірінші күні келгенде балаларға әрине қиындық туындады. Бірақ та мектептің ішкі ережелерін сақтай отыра, балалар қазір бір қалыпқа келді. Сабақтың ұзақтығы бізде 35 минут. Бұл білім ошағындағы өзге бастауыш сыныптар қашықтан оқып жатыр. Ата-аналар осынау қиын шақта тәуекел етуден тартынған. Десе де онлайн білім берудің қамы барынша жасалыпты. Қазіргі осы жағдайға байланысты кішкене қиыншылық көріп жатқан ата-аналарға мектеп тарапынан жалпы қалалық әкімдіктен үлкен қолдау көрсетіліп, бұл шешімін тауып отыр. Қазіргі таңда біздің мектепте 563 роутер интернет желісін ата-аналарға таратып біттік. 183 компьютер таратылды. Енді міне тағы да ата-аналарымыздан түскен өтініш негізінде біз тағы да ата-аналарымызға керекті компьютерларды жеткізіп беретін боламыз. Елордадағы 3000 кезекші сыныпта 35 мыңнан аса бала білім алуда. Оқушылардың қашықтық сақтап, сақ жүруіне жағдай жасалған. Талап қатаң болса да, балаларға мектепте білім алған ұнайды. Зауға барып, проходқа ойнап отырмын, даже білім сабақтан ұнайды. Мерей Мұратханқызы, Жандос Битабаров, Хабар 24. Қазақстан мен Польша арасында тікелей әуе рейстері жанданады. Бұл мемлекет еліміздегі санитарлық эпидемиологиялық жағдайға тұрақты деген баға беріп отыр. Сондықтан ұшуға тыйым салынған елдер тізімінен шығарған. Алайда Польша
АКШ, Аргентина, Босния және Герцеговина, Бразилия, Израиль, Ирак, Испания, Катар, Кувейт сынды 30 мемлекетпен әуе қатынасын әзір ашпайды. Себебі бұл елдерде эпидемиологиялық ахуал әлі де ушығып тұр. Бүгін үкімет қаулысымен Ерлан Қиясов еліміздің денсаулық сақтау вице-министрі бас мемлекеттік санитарлық дәрігері лауазымына тағайындалды. Ерлан Қиясов 1973 жылы Алматы қаласында дүниеге келген. Бұған дейін Қазақстан президенті іс басқармасының медициналық орталығында қызмет атқарды. Қазақ мемлекеттік медицина университетін, Орталық Азия университетін, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін тәмамдаған. Еңбек жолын 1990 жылы Алматы қаласының жедел медициналық жәрдем ауруханасы қарқынды терапия реанимация бөлімшесінің санитар болып бастаған. 1997-99 жылдары өе көлігіндегі орталық санитарлық эпидемиологиялық станцияның дәрігері болды. Ақтауда карантиндік шектеулерге қарамастан үйлену тойын жасағандар жазаланды. Екі тойда қаладағы мейрамханаларда өткен. Үйленгендердің бірі мемлекеттік қызметші болып шықты. Тығылып, той өткізгендердің видеосы әлеуметтік желіге тарап кеткен еді. Бейне авторы облыстық энергетика тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының бас маманы той тойлап жатыр. Күйеу жігіт Маңғыстаудағы ірі мұнай-газ компаниясының бұрынғы басшысының ұлы деп көрсеткен. Кейін жоспардан тыс тексеру жүргізілді. Карантин талаптарын бұзған қос тойдың иесіне де оны өткізуге атсалысқан мейрамхана қожайындарына да айыппұл салынды. Екі күн бұрын табиғат аясында ұжыммен бірге туған күн тойлаған экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының басшысына облыс әкімдігі тарапынан сөгіс жарияланғанын айта кетейік. Бүгін Ақтөбеде жолаушылар автобусы жеңіл көлікпен соқтығысты. Салдарынан 8 адам ауруханаға түсті. Оның бірі кәмелеттік жасқа толмаған бала. Оқиға қаладағы қозғалыс қарқыны жоғары көшелердің бірінде болған. Мейрамхана тұрағынан қозғалған Mercedes-Benz автокөлігінің жүргізушісі жолда келе жатқан ПАЗ маркалы автобусқа соғылған. Полицияның хабарлауынша ол жүрмес бұрын қауіпсіздікке мән бермепті. Нәтижесінде шетелдік темір тұлпардың жүргізушісі мен қоғамдық көліктің 7 жолаушысы ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлердің тексеруінен кейін зардап шеккендердің төртеуі үйлеріне жіберілген. Қазір осы іске қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Қауіпті індет жұртқа денсаулықтың қадірін білуге үйретті. Жаңашылдыққа да бағыттады. Мәселен, Атыраудағы кейбір мекеме қызметкерлері жұмыс орнына велосипедпен қатынап жүр. Бұл бастама шығын көлемін азайтып, салауатты өмір салтын ұстануға септігін тигізеді. Асланбек Шығыр тарқатады. Қауіпті вирус елге айтарлықтай шығын келтіргенмен жаңашылдыққа да жол ашқаны жасырын емес. Мысалы, өңірдегі мұнай айдау компаниясының қызметкерлері игі бастаманы қолға алған. Олар арасы бірнеше шақырым болатын мекемеге велосипедпен қатынап жүр. Бұл кәсіпорындағы ғимараттар бір-бірінен қашық орналасқан. Қызметкерлердің белгіленген жерге қиындықсыз әрі дереу жету үшін басшылық дәл осындай үш аяқты велосипед алуды ұйғарған. Бұл келетін шығын көлемін азайтып қана қоймай, экологияға да пайдасын тигізбек. Оған қоса жұмысшылардың салауатты өмір салтын сақтауына үлкен сеп болмақ. Мұндағы жұмысшылар осыған дейін арнайы техникалармен қатынап келген, ал жаңа жоба аясында қызметкерлердің қауіпсіздігі үшін қолайлы үш аяқты велосипед алынған. Біздің мекемеде жұмысшылардың денсаулығына үлкен назар аударады. Сол себептен алынған велосипедтер біздің жұмысшылардың денсаулығына көмегін тигізеді. Қазір жұмысшыларға жиналыс өткізуде мүмкін болмай отыр. Мұнайлы өңірдегі ірі компаниялардың тағы бірі індет кезінде өзгеше жоба бастаған. Қызметкерлер бақылау парағы арқылы өз ұсыныстарын басшылыққа жеткізе алады. Сондай-ақ онда жұмыс барысындағы олқылықтарды да көрсете алады. Біз қызметкерлердің ұсынысын ескерусіз қалдырмаймыз. Мысалы, жұмысшылардан энергияны үнемдеу мақсатында диодты жарық шамдарын қолдану туралы ұсыныс түсті. Басшылық осы ұсынысты дұрыс деп ұйғарды. Біз қазір энергия үнемдейтін шамдарды ауыстырып жатырмыз. Ұсыныстар әр ай сайын басшылыққа жолданады. Үздік деп танылғандарына арнайы сыйлық табысталады. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, хабар 24, Атырау. Еліміздегі автотрассаларды ауыр жүк көліктері бүлдіреді. Әсіресе, аудан мен ауыл арасындағы жолдар әбден тозғандықтан 40-50 тонналық көліктерге шыдас бермейді. Жолды жөндегенмен жылға жетпей қайта шұрық тесік болады. Соңғы 8 айда Шығыс Қазақстан облысында шамадан тыс жүк тиеген ауыр көліктерге қатысты 57 әкімшілік хаттама толтырылды. Көлік иелеріне 9 миллион теңгеден аса айыппұл салынды. На трассу не было, да, у вас?
Ешқандай құжатсыз ауыр көлікті емін еркін басқарып жүрген бұл азамат Өскеменде құрылыс компаниясының біріне семент жеткізер жолда тұтылды. Тиеп алған жүгінің салмағы да рұқсат етілген мөлшерден әлдеқайда көп. Көліктік бақылау инспекциясының қызметкерлері жүргізуші куәлігінсіз ауыр көлік басқаратын жүргізушілер анда-санда кездесетінін айтады. Ал ауыр жүкті негізінен кем мен құрылыс саласындағы көліктер тиейді. Осы көлікке 25 тоннадан артық салмақ түспе болмау керек. Бұл көлікті өшеген уақытта бұл 5 тоннадан артық тиеп алған. 30 тоннадай. Машинаның иелері шақырылып, түншілік қаттама тұрды. Бұның штрафтары аз емес. Өйткені ауыр салмаққа байланысты бұлар соның збор дейді ғой, соның үшін төлейді. Штрафын төлемізде оның штрафтары кішкентай штраф емес. Кішкентай айыппұл болмағанымен ауыр жүк көліктеріне иелік етіп отырған ірі компанияларға оны төлеу әлдеқайда жеңіл. Ал көлік жүргізушілерінің жолдың сапасына қатысты өз айтары бар. Асфальтты сапалы етіп төсесін, Европада жүк көліктері жүреді ғой. Олардың жолы неге білінбейді? Әрине бәрі жолдың сапасына байланысты. Бізге жүрме дейді. Сонда жүкті тек жеңіл көлікпен тасимыз ба? Жаңадан салынған және жөндеуден өткен жолдың сапасына қатысты былтыр ұлттық сапа орталығының зертханасы 800-ге жуық тексеру жүргізіп, 900-ден аса кемшілікті анықтаған. Мердігер мекемелерге 400-ден аса ұсыныс жіберілген. Нәтижесінде жөндеуден өткен облыс көлемінде 1500 шаршы метр жолдың асфальт бетоны қайта төселген. Мысалы үшін қайта жаңарту жасалған жолға кем дегенде 5 жыл кепілдік беріледі. Жол жабында ешқандай ақау болмауына. Жаңағы ауыр жүктің әсерінен бұл кепілдік мерзімі азаюы мүмкін. Жаңа жолдарда тез тозуына әкеп соғады. Осы көтіскен салмақ сіздер білесіздер, 8 тонна осыға берілген. Берілген салмақтан жүргізуші артық темес үшін көліктік бақылау инспекциясы мен жол сапасын қадағалау мекемесінің мамандары осы салаға қатысты заңды қатайтып, талапты күшейтуді ұсынып отыр. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24. Оралда да жол құрылысы сын көтермейді. Жұмалиев, Ярослав, Жақсығұлов, Құсайынов көшелерінің жаңғырту жұмыстары әлі күнге жүргізілмеген. Ал Әбілқайырхан, Жәнібек көшелерінің сапасы талапқа сай емес. Міндетіне салғырт қараған кәсіпорындарға тиісті шара қолданылады. Облыс әкімі қара тізімдегі құрылыс компанияларын лицензиясынан айыруды ұсынды. Кім жұмысын дұрыс жасамайды, құрылысшы болсын ба, әлде технадзор болсын ба, или жобалаушы компания болсын ба, барлығын лицензиядан айырамыз керек. Келесі жылда біздің мемлекеттік тендерлерге қатыстырмай. Бір-екі мысалды көрсетіңіздер, ертең басқаларға сол сабақ болады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильинді қабылдады. Президентке қайта құрылған министрліктің құрылымы басқа мемлекеттік органдардан өнеркәсіп қауіпсіздігі саласындағы кейбір функциялар мен материалдық қорды алу, сондай-ақ ішкі істер министрлігінің құрамына кірген әскери бөлімшелерді ауыстыру жұмыстары жөнінде баяндалды. Осы жылдың 8 айында елімізде төтенше жағдайлардың, табиғи және техногендік апаттардың азайғаны да атап өтілді. Кездесу қорытындысы бойынша мемлекет басшысы жылыту маусымына дайындық, қар бұрқасындарына және көктемгі тасқындар мен елді мекендерді су басу қаупінің алдын алу мәселелері жөнінде бірқатар нақты тапсырма берді. Қостанай облысының Қарасу елді мекенінде ауыл әкімі қызметіне кандидаттарды іріктеу жиыны өтті. Үміткерлерді жергілікті қоғамдық кеңес мүшелері ашық дауыс беру арқылы анықтады. Нәтижесінде ауыл әкімі лауазымына ұсынылған 4 адамның екеуі ғана келесі кезеңге өтті. Сайлау алды дода жайлы тілшіміз жалғастырады. Жиын басталмай жатып айғай-шу шықты. Кейбіреулер үміткерге дауыс беруге кіре алмағандығына наразы. Ал талап бойынша әкім қызметіне кандидаттарды іріктеуге тек ауылдың қоғамдық кеңесінің мүшелері ғана қатыса алады. Олардың да таңдауы әрқилы. Үміткерлерін қолдап сөз алғандар арасында эмоцияға ерік бергендер де жоқ емес. Жігіттер айтады, әйел басқару болмайды деп. Бәріміз де анадан туғанбыз. Әйелдерді қандай біз зиян көріп отырмыз. Біздің ауылымызда әйелден көрі ер адам шыққан. Талас тартысқа түскендерді сабырға шақырып басу айтқандар да болды. Сақтай қа шығудан қалды. Амагелді ауданына барсам жігіттер айтады, не болды, таққа таласа осындар ма дейді. Кейін ұрпаққа біз қалай өнеге береміз. Мыңға тарта тұрғыны бар Қарасу ауылында 40 адам қоғамдық кеңеске мүше.
Бүгінгі жиынға сол 40-тың 30 қатысты. Әкім қызметіне кандидаттыққа үміткер 4-еу. Олардың әр қайсының аты аталғанда көпшілік қол көтеру арқылы ашық дауыс берді. Сөйтіп 30 адамның 50%-тен астам қолдауына ие болған 2 үміткер кандидаттыққа өтті. 12 депутаттарымыз бар, аудандық мәслихаттың солар алдында бұлар енді предвыборная кампаниясын жүргізеді, өздерінің программаларын жазып, соларды қорғайды, газетке шығарады, Facebook-қа шығарады, енді сол депутаттар соларды сараптап, сосын барып тағандайды ғой. Бірқатар тұрғындардың әкімді мәслихат депутаттары сайлайтындығына көңілдері толмайды. Егер өзіміз таңдап тікелей дауыс берсек, талап та, сұраныс та болар еді дейді. Жаңашылдық күтеміз. Ауылымызға жалпы болашағымызда бір жақсаса деген сондай мақсатта біз әкімді өзіміз сайлауымыз керек. Алдағы саяси реформалардың барлығы халықты мемлекет басқару ісіне кеңінен қатыстыруға бағытталуы керек. Мемлекет басшысының өз жолдауында айтқан осы бір сөздері жұртшылықтың пікірімен үндес. Яғни бұл саладағы үлкен өзгерістердің ауылы алыс емес. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Қазір жарнама, сәлден соң ораламыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағанды облысының Қаражал қаласында аумағы 5000 шаршы метр болатын еңселі спорт кешені бар. Алайда аталған елді мекенде дене шынықтыру ғимараты бола тұра, тура іргесінен тағы бір спорттық сауықтыру кешені салынып жатыр. 8000 ғана халық тұратын шағын шаһарға бұл қаншалықты қажет? Қазына қаржысын одан да әлеуметтік нысанның құрылысына жұмсаса болар еді дейді жергілікті жұрт. Бір қызығы, бұл жобаны облыстық спорт басқармасы мақұлдамаған. Тараптардың пікірін өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы тыңдап қайтты. Қаражал қаласындағы мына спорт кешенінің аумағы 5000 шаршы метр, бірнеше залы бар. Соңғы 25 жыл ішінде қарашаңырақтан талай чемпиондар қанаттанып шығыпты. Қазірде мұнда 250 бала жаттығады. Ал қалған уақытта алып нысан бос тұр. Себебі жергілікті тұрғындардың келуі сиреген. Негізі бізде спорт көрмесі халық аз келеді. Кешке қарай пустой зал, мындай бізде 2 зал бар. Татами зал, манеж бар бізде. 1000 квадрат. И халықтар аз келеді. Соған қарамастан қазір қалада екінші спорт кешенінің құрылысы басталды. Жоба құны 470 миллион теңге. Әу баста қала билігі ол ақшаны облыс бюджетіне сұраған. Бірақ спорт басқармасы жанындағы арнайы комиссия зерттеу жүргізіп, 8000 ғана тұрғыны бар қалаға екінші спорт нысаны қажет емес деген шешімге келген. Сөйтіп жоба қолдау таппайды. Бірақ қала билігі биыл жергілікті қазынадан 40 миллион теңге қаржы бөліп, тәуекелмен құрылысты бастап кетті. Енді жобаны аяқтау үшін облыс бюджетінен тағы ақша сұрамақшы. Ал халықтың қалауы басқа. Мәселен, қазір қалада жалғыз ғана балабақша жұмыс істейді екен. Демалыс орындары салынса балаларға, балабақша салынса тағы да екінші балабақша. Өйткені қазір алыс неделі жерлердегі мысалы ата-аналар балаларына келе алмайды. Балабақша бізде кішкентай ғой. Балабақша салған қалар едім. Кинотеатр керек сияқты. Так, детский развлекательный центрлар керек. Бір спорт кешенінде и так-то аз адам болса, зачем оны екі рет шығынданып? Керек емес екеу. Екеудің керегіне бізге. Басқадан нәрселер салсын. Балалардың развлекательный нелерін салса, ойнайтын балалар ойнайтын. Жақсы-жақсы. Тұрғындардың айтуынша, ескі нысанда бір кездері спорттың 9 түріне секция болыпты. Қазір шағын футбол мен дзюдо ғана қалған. Оған себеп жаттықтыратын кәсіби мамандар жетіспейді. Қала әкімдігінің өкілдері жаңа кешенді салудағы мақсатымыз да сол. Спорттың басқа түрлерін дамыту дейді. Бірақ спорт секцияларын дайын ғимараттың ішінде неге ашпасқа деген сұрағымызға мынадай уәж айтты. КЧП бойынша мысалы 5 жылға келісімшартқа отырып, жаңағы спорт түрлерін дамыту мысалы қаржыландыруға болатын еді. Ол заңмен көзделген. Біз ұсынғанбыз ол кісілерге. Бірақ әлі күнге дейін ондай ешқандай шешім қабылдаған жоқ ол кісілер. Әкімдік мамандары осылай дегенмен спорт кешенінің өкілдері ешқандай ұсыныс болмағанын айтып отыр. Спорттың басқа түрін дамыту үшін Қаражалдың өзінің спорт мектебі ашылу керек. Иә, Қаражалдың Қаражал қаласының спорт мектебі ашылу керек те, мамандар шақырылу керек. Содан кейін маған келеді де ұсыныс жасайды ол кісілер. Иә, осындай біз спорттың түрлерін ашамыз, сіз бізге жалға беріңіз деп. Сол кезде барлық жағдай жасап береміз біз оларға. Барлық жағдай жасап береміз. Қандай зал болсын. Иә. Ондай сөз болған жоқ.
Ең сорақысы жаңа нысан ескі спорт кешенінің тура іргесінде салынып жатыр. Қазір құрылыс алаңы қоршауға алынып, кешенге кіретін жолды түгел жауып тастаған. Жолымыз жауып тастады. Біз енді басқа жол жоқ бұл кезде кіретін бұл спорт мектебіне. Көміріміз бар әкелетін. Материалымыз бар әкеп шығаратын осы жол. Басқа жол жоқ бізде. Біздің талаптарымыз әр жақтан жол бізге ашыпты, соны жақсылап бірге жасап берсе сол жолды. Әзірге жаңа нысанның құрылысы қай кезде аяқталатыны белгісіз. Анығы оған кәсіби мамандарды тарту оңайға соқпайды дейді спорт жанашырлары. Демек келешекте жаңа ғимараттың да қаңырап бос тұру қаупі бар. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, хабар 24, Қарағанды облысынан. 80-ші жылдары Алматыда таудан ескен самал жел секундына 15 метрге дейін жететін. Қазір қоңыр салқын желдің әсері 2 метрден аспайды. Қарқынды құрылыс пен тығыз орналасқан үйлер мегаполисте ауаның алмасуына кедергі келтіреді дейді қала тұрғындары. Осылай деп дабыл қаққан белсенді топпен тілшіміз кездесіп қайтты. Қаланың әр ауданынан жиналған белсенді топ мүшелерінің айтуынша қауіпсіздік талаптарына сай келмейтін. Заңсыз салынып жатқан құрылыс нысандары жетерлік. Мәселен, Әуезов ауданындағы Чернов көшесінің бойына көп қабатты үй тұрғызу үшін шұңқыр қазылған. Жеке үйлерде тұратын тұрғындар құрылыс қоршауы жолды жауып үйімізге жету мұң болды дейді. Ал ең сорақысы құрылыс алаңы үлкен Алматы өзенінің дәл жанында тұр. Бұл маңда жерасты сулары бары анық. Сондықтан салынатын нысандар қисайған үйлердің қатарын көбейтпесіне кім кепіл дейді тұрғындар. Мұнда заңсыздықтар өте көп. Құрылыс судан қорғау аймағында жүргізілуде. Заң бойынша тұрғынжайлар жағалаудан 35 метр қашық болуы тиіс, ал мұнда 17 метр жерде қазандық қазылған. Сондай ақ компанияның құрылыс жүргізуге ешқандай құжаты болмай шықты. Жоспарланған нысанның рұқсат құжаты жоқ екенін қалалық архитектура және құрылыс бақылау басқармасы да растап отыр. Шағын кәсіпкерлік нысанға жататындықтан мердігер компанияны тексеруге мораторий қол байлау дейді мамандар. 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап кіші және микро кәсіпкерліктерге тексеру жүргізуге моратория жарияланған болатын. Сол себепті қазіргі таңда тексеріп шара қолдану мүмкіндігі болмай тұр. Алайда тұрғындардың арызымен шығып, бұл жердің құрылысын уақытша тоқтатып қойдық. Енді рұқсат қағаздары өткені болмағандықтан. Таулы қырат тұрғындары Жамақаев көшесінің бойындағы екі қабатты тұрғын үйді инфекциялық стационарға айналдыруға қарсы. Себебі ғимарат тұрғын үйлерге өте жақын орналасқан. Тар көшеде кешкі уақытта көліктер сағаттап кептелісте тұрады. Стационар ашылса, жедел жәрдем науқастарды қалай жеткізбек дейді наразы тұрғындар. Айта кетейік, қонақ үйдің коронавирустық стационарға бейімделетіні туралы қала әкімі әлеуметтік желідегі парақшасында жариялаған болатын. Бұрын бұл ғимарат жеке тұрғын үй болған, кейін қонақ үй ретінде жұмыс істеді. Енді коронавирустан емдейтін инфекциялық стационарға айналдырмақ. Мұнда медициналық мекемелер көпшілік ортадан оқшау тұруы керек емес пе? Нысанның желдеткіш жүйесі де көрші үйлерге бағытталған. Бұл жұқпалы аурудың таралуына әкеледі. Тұрғындардың шағымын жеткізіп, қала әкімдігіне сауал жолдаған едік. Бүгін осы мәселеге байланысты жиын өтіп, оң нәтиже шығарылды. Құрылыс сәулет талаптарына сәйкес қызыл сызықшадан 30 метрден кем емес, және тұрғын үй және басқа да әкімшілік ғимараттардан 50 метр арақашықта орналасу керек. Ол нысан бұндай талаптарға сәйкес емес, сондықтан оған біз рұқсат бермейміз. Бүгінгі күнге дейін департамент тарапынан, біздің аудандық басқарма тарапынан оларға ешқандай қорытынды берілген жоқ. Аудандық бас санитардың сөзіне сенсек, ашылуы 1 қазанға жоспарланған коронавирустық стационар енді болмайды. Демек тұрғындарға алаңдауға негіз жоқ. Гүлжан Көлен, Забин Нарымбаев, Сержан Жұмабаев, хабар 24, Алматы. Бразилияның Амазония орманды алқабы отқа оранды. Тілсіз жау бірнеше аптадан бері дес бермей тұр. Қызыл жалынан мыңдаған жануар қырылған. Табиғат апаты ақш жұртында әбігерге салды. Орегон, Калифорния мен Лос-Анджелесте орман өрті өршіді. Енді оған Атлант мұхитынан шыққан Салли дауылы қосылды. Табиғат апаттарынан адам шығыны да бар. Өрт пен дауыл ел экономикасына да соққы жасады. Атлант мұхитында пайда болған Салли тропикалық дауылы Флоридаға соққы жасады. Мамандар долы дауыл қауіптіліктің екінші деңгейіне дейін көтерілген хабарлайды. Қазір епе орталықта желдің екпіні сағатына 161 шақырымға дейін жеткен. АҚШ президенті Дональд Трамп Флорида мен Алабама штатында төтенше жағдай режимін жариялады. Бұл өңірлердің құтқару қызметі күшейтілген режимде жұмыс істеуге көшті. Қазір аймақта қатты желмен бірге нөсер жауын жауып тұр. Кей жерлерде судың деңгейі 30 сантиметрге дейін жетті. Жағажайда толқын көтерілгендіктен елді мекендерді су басу қаупі бар.
Су деңгейі бұдан да жоғары болады деп ескертіп еді. Әзірге жағдай тұрақты. Алайда синоптиктердің болжамы көңіл көншітпейді. Автотұрақ кеңсен бәрі су астында қалуы мүмкін. Алаңдап отырмын. Дауылдың салдарынан шамамен 150 мың баспанамен өнеркәсіп орындары жарықсыз қалды. Билік апаттың қауіптілігін ескере отырып, Галиф Шорс қаласында коменданттық сағат енгізді. Ақ үй басшысы апаттан келген шығынды өтеу үшін федералды көмек бөлінеді деп уәде берді. Құрама штаттардың бір бөлігі дауылдан зардап шексе, өзге аймағы оттан көз ашпай отыр. Осыдан бір ай бұрын басталған орман өртінен Орегон штатында соңғы аптада 10 адам, ал Калифорнияда 25 адам мерт болды. Тағы бір тұрғын Вашингтон штатында көз жұмды. Іс-түссіз жоғалғандардың қатары да аз емес. Тілсіз жау бұл өңірлердің 6200-ден астам баспанасын күлге айналдырып, 2 миллионға жуық гектар жер телімін тып-типыл етті. I think it's really bad. Қаланы түтін тұмшалап, жағдайымыз қиындады. Коронавирустан көшеге шыға алмай, үйде тұрғанымызға бірнеше айдан асты. Енді міне індетке орман өрті қосылып, не істерімізді білмей далмыз. Әсіресе балаларға қиын болды. My heart dropped. Бірнеше рет көшуімізге тура келді. Өйткені өрттің аумағы сағат сайын ұлғайып барады. Ең бастысы басымыздың амандығы. Дүние мүлкімізді ойлап жатқан жоқпын. Отбасым аман қалса деймін. Бұндай сұмдықты бірінші рет көріп тұрмын. Орман өрті Бразилияның Амазониясында да ырық бермей тұр. Тамыз айында басталған аптап ыстықтан орманды алқап әлі де өртеніп жатыр. Мамандар қызыл жалынды ауыздықтай алмай әлек. Өрттен шыққан қою қара түтін жақын маңдағы елді мекендерге қауіп төндіріп тұр. Апаттан аймақтағы қызыл кітапқа енген аң құстар да қырылып жатыр. Пантаналдағы жағдай тіпті күрделі. Өрт өршіп тұрған жерге жету қиынға соғып тұр. Әйтсе де қолдан келгеннің бәрін жасап жатырмыз. Ауа райының қолайсыздығынан өрт ошақтарының азаяр түрі жоқ. Орман өрті Испания тұрғындарында әуре сарсанға салды. Елдің солтүстік батысында орналасқан Галисия өңіріндегі орманды жерде өрт шықты. Оны сөндіру үшін 120 маман тартылды. Қызыл жалын елдің 3000 гектар жеріне жайылып үлгерген. Арайлым Жақсылық қызы Әубәкір Самат, Хабар 24. Қазір жарнама, одан соң арнайы эфирінде анығын айтқанда хабары.